Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Төтенше жағдайлар қызметкерлері мен құтқарушылар өзен, көл, су қоймаларында бақылауды күшейту жұмыстарын бастады. Себебі қазір суға шомылу маусымының қызған шағы. Әсіресе белгіленбеген жерде суға түсетіндердің саны көбейген. Ал қайғылы оқиғалар негізінен осындай тыйым салынған жерлерде көп болады екен. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Топар елді мекенінде суға шомылу маусымы басталғалы Абай аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері мен құтқарушыларында рет жұмыстары қызу. Олар онда су айдындарындағы қауіпті іс-шаралар туралы тұрғындарды ақпараттандыру бойынша көптеген жұмыстар жүргізді. Атап айтсақ, күнге қызырынып демалып жатқан ересектермен, балалармен жүздесіп, тілсіз жаудың бірі судағы қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтанудың маңызын тарқатып айтып берді. Извините, пожалуйста, хочу вам памятку вручить о мерах безопасности на воде. Почитайте, пожалуйста, следите за детьми, за друг другом. Рейд барысында демалушыларға түсіндіру жұмыстарын жүргізуде дәрігер де белсене атсалысты. Мұздай суға бірден түспеу керектігін ескертті. Тіпті мас күйінде жүзумен өз күшін асыра бағалаудың соңы қайғылы оқиғамен аяқталатынын айтты. Ал алда-жалда адам суға кетіп қалған жағдайда алғашқы көмек көрсету түрін демалушыларға түсіндіріп берді. Взяли вот таким вот образом, нижней челюсть захватили, вот, и давай дальше. Понятно? Абай аудандық төтенше жағдайлар бөлімі басшысының айтуынша, шомылуға арнайы тыйым салынбаған жағажайға келген демалушылар көп жағдайда суға шомылу ережесін сақтай бермейді дейді. Балаларды қараусыз қалдырып, салдарынан қайғылы оқиғалар болып жататындығы жасырын емес. Мәселен, биылғы жылы облыс бойынша суға шомылу маусымы басталысымен 8 адам көз жұмған. Ең бастысы балалар ғой. Балаларды қараусыз қалдырмау керек. Олар өз нелерімен жүріп, жаңа балаларды қараусыз қалдырады. Балалар суға кетіп қалады. Уже ондай да бізде орын алған оқиғалар бар. Және де мас күнем несінде ішімдік ішіп суға түседі көбінесе. Ол да адам денсаулығына зиян келдіреді, жаңа не бойынша медикалық жағы. И көбісі өзінің күшін несін әлін сақ нетпей, 500 метрден әрі қарай орнатылған бекеттер бар ғой, сол бекеттерден әрі қарай кетіп қалады. Сондай ақ айта кету керек, шомылуға тыйым салынбаған жабайы жағажайларда санитарлық нормаларда сақтала бермейтін көрінеді. Себебі демалуға келген адамдар тамақ қалдықтары мен бөтелке, қағаз сынды керексіз заттарды тастап кетіп, бұл жерлерді қоқысқа айналдырыпты. Бүгінде Абай аудандық төтенше жағдайлар бөлімінде 3 қайық, 6 сүңгуірлер 24 тәулік бойы кезекшілік жасауда. Әсіресе сенбі, жексенбі күндері құтқару станциясының қызметкерлері, өрт сөндірушілер және жергілікті тәртіп сақшылары күшейтілген рейд жұмыстарын жүргізуде. Анар Қанатқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.